әнаға, жанаға, сен аңсап шарқырды шағала, Каспийдің толқыны соғады жағаға, жағаға, жанаға. Ән аға деп, осы әннің авторы композитор Қалдыбек Құрбанәлі бүгін бізде қонақта. Қайырлы таң. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Осы жолға келгендегі сіздің өзіңіздің айтар жаңалықтарыңыз бар. Әрине ол Шәмші әндерінің нағыз іздеушісі, қорғаушысы ретінде өзіңізді халық жақсы біледі. Енді алда өтетін осы Шәмші атамыздың 90 жылдығына арналып жасалатын іс-шара туралы айтып өтсеңіз. Мына Қазақстан халқы бүгін көріп отқан көрерменге қайырлы күн деп айтқым келеді. Биылғы жыл Шәмші Қалдаяқов егер көз тірі болғанда, биыл 90-ға толар еді. Ол енді тамыздың 15 күні, бірақ енді ол тамызға дейін күтіп отыратын уақыт жоқ. Біз биыл жылдың басында осы 29 ақпан деген өз 4 жылда бір ағырт келеді. Шәмші Қалдаяқовтың өмірдің озғанына биыл 28 жыл. 92 жылы 29 ақпанда дүниеден озды. Ол күн 4 жылда бір ағырт қайталанып келеді. Сол күн түседі биылға, 29 ақпанда. Сол күннен бастап іс-шаралар басталып, ол кісінің еске алу мәселелері, одан бөлек Алматы қаласында студенттер сарайында Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына байланысты 8 наурыз күні Шәмшінің 90 жылдығына ән кеші өтеді. Ал енді мына Астана қаласындағы филармонияда, Астана концерт залында 19 сәуір күні, Алматыда 8 наурыз, сәуір күні Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына байланысты кеші өтеді. Одан бөлек Шымкент қаласында өзінің туған күні, өзінің елінде халықаралық ән байқауы. Шәмші Қалдаяқовқа мына биылғы жыл Шымкент қаласы ТМД-ның мәдени астанасы болып отыр ғой, ТМД мемлекеттерінің. Соған байланысты 15 тамызда үлкен кештер өтеді. Одан бөлек те облыстарда Шәмші Қалдаяқовқа біздің қатысты іс-шаралар өтетіндігі анық. Сондықтан да биылғы жыл осы Шәмші Қалдаяқовтың жылы болса деп ұсынысымыз бар. Енді осы Шәмші Қалдаяқовтың өзіңіз жаңа іздеушісі деп айттық қой, халық сол ретінде жақсы біледі сізді. Әлі орындалмаған қаншама әндері жатқан шығар архивте? Жалпы о баста Шәкен өмірдің озғанда 300 ән жазды деп жазған ғой, бірақ шындыққа ол жанаспайды. Мен Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығымен айналысып жатқаныма биыл 28 жыл болды. Сол кісі өмірден озды. 92 жылы дүние салды 29 ақпанда. Сол кезде мен жазған әнім бар еді. Әнаға немесе Шәмшімен сырласу деген. Бұл әнді дара дауысы Сәкен қалым орындады. Өлеңін көрнекті ақын Ибраһим Исаев жазған. Сол әннен мен бірінші осы жұмысым сол әннен басталды. Оның үстіне халық айта бастады. Шәмші Қалдаяқов ән жазыңыз осындай деп. Енді бәрі мақтайды ғой. Содан кейін осы ән әлі күнге дейін айтылып келе жатыр осы ән. Содан кейін Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығымен айналысуға тура келді. Шәмші деген журналда қанша жыл болды айналысып келе жатқаныңыз? 28 жыл. 28 жыл. Қайтыс болған күні ән жаздым. Әнаға Шәмшіға деп, әнаға Шәмші сырласу деп. Одан бері қаншама қалада ескерткіш қойылды. Қаншама қалада Алматы қаласында да қойылды ескерткіш. Алматы қаласында осы өткен жылы Бақытжан Сағынтаев қала әкімі болып тұрған кезде, бірақ оны 15 жыл бұрын жинап қойғанбыз. Алматыда саябақ бар, Республика сарайының жанында, Қазақстан қонақ үйінің арқасында үлкен саябаққа Шәмшіге ескерткіш былтыр ғана қойылды. Жақсы ескерткіш қойылды. Одан бөлек осы Алматы Астана қаласының әкімінің орынбасары болып тұрғанда Төлеген Мұхамеджанов деген әріптесіміз, композитор, Қазақстан халық әртісі, сол кісінің біз ұсыныс айттық. Сол кезде мына Жұмекен Нәжімеденов Шәмші Қалдаяқовқа көше беру мәселесі жөнінде. Сол көше осы Астананың қазір көркін келтіріп тұр. Басында осы көшелерді екеуі қиылысатын қылды. Қиылысатын жерге ескерткіш қоятын болғанбыз екеуіне. Әнұранның авторы ретінде. Бірақ сол кезде мен қарсы болған біріншінде. Себебі бұл жерде әлі пирамида салынбаған кез, құрылыс енді басқа көшелері жоқ, ылай. Төлеген Мұхамеджанов сол көшеге алып келді. Мына жерде осындай көше болады, мына жерде тәуелсіз сарайы болады деп. Шындығында ол мен айттым, қалада басқа бір көшеге бере салайық деген ой болған. Сол кезде мен көрдім, асық шешім қабылдайды екенмін. Сол кезде Төлеген Мұхамеджанов үлкен азамат танытып, осы екі көшені алып беруіне депутаттар болды, қаншама азаматтар, бірақ қала әкімі орынбасарының үлкен азамат танытқаны бар. Одан бөлек мына елбасымыз, Қазақстан тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың 3 жарлығы бар. Біреуі Шәмші Қалдаяқов көз тірісінде 91 жыл тәуелсіздік алдық қой. Сол 19 желтоқсан күні алғаш жарлығы болып Шәмші Қалдаяқовқа Қазақстанның халық әртісі атағы берілді. Бұл ол кезде Шәмші Қалдаяқов ауруханада жатып бұны атақталды. Бар болған бұл атақпен Шәмші Қалдаяқов бір 2 айдай ғана өмір сүрді. Сол Шәмші Қалдаяқов айтқан екен, осы атақты берсе, ертерек берсе, үкіметтің темірі мен қағазы таусылып қалмайтын еді ғой деп. Енді одан бөлек Шәмші елбасы
президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев екіншісі Шәмші Қалдаяқовтың 56 жылы жазылған менің Қазақстан деген әнді ішіне мәтіне толықтыру енгізу арқылы араға 50 жыл салып 2006 жылы 7 қаңтар күні осы ән Шәмші Қалдаяқов 50 жыл бұрын жазған әні сол кезде мемлекетіміз әнұраны болып бекітілді. Үшінші Шәмші Қалдаяқовтың осы 10 жыл бұрын 80 жылдық қарсаңында тағы да сол үшінші жарлық президенттің мемлекет сыйлықты берді. Шәмші Қалдаяқовқа бақыт құшағында деген ән жинағы үшін Жұмекен Жәжмендетке менің Қазақстан деген жыр жинағы үшін мемлекет сыйлық берілді. Енді Шәмші Қалдаяқов қандай атаққа болса да лайықты. Енді 90 жылда келе жатыр, алда 100 жылда келе жатыр. Мен ойлаймын, осы музыка әлемінде ЮНЕСКО дәрежесінде тойланатын үлкен бір шара болса, ол Шәмші Қалдаяқовтың сөзсіз 100 жылдығы деп ойлаймын. Ол кезде сәтін салса 64-те болады екенбіз. Алла тағала ғұмыр берсе, оған да жеткізер. Бірақ осы сол 100 жылдығында биыл болады 90 жылдығымыз. Соның бір бастамашы ретінде үлкен ғылыми конференциялар өткізу Шәмші Қалдаяқовқа байланысты. Шәмші Қалдаяқовқа бүкіл қазақтың жер бетінде қазақтың ән салдырған Шәмші Қалдаяқовқа қандай құрмет көрсетсе де ол артық емес. Мен баяғыда бір жерде шабыттандырып айтып едім, жер бетінде жалғыз қазақ қалғанша айтылатын бір ән болса, ол сөзсіз Шәмші Қалдаяқовтың әні деп. Енді өзіңізден сұрағым келеді, осы ретте Шәмші Қалдаяқовқа арнап жаңа өзіңіз әндерін іздеушісі ретінде концерттер жыл сайын ұйымдастырасыз, бір емес бірнеше рет өтеді жылына. Соңғы түсірілген фильмдерге көзқарасыңыз қалай? Бұл жерде бір-ақ мәселе бар. Мен сол ғана хабар түсірген «Ән аға» деген фильмнің кеңесшісі болдым. Әрқандай көзқарасты болады адамдар. Бәрі халықтың көңілінен шығу мүмкін емес, бірақ ең бастысы мәселе басталды. Мәселе фильм түсірілді. Егер фильм түсірілмегенде пікірді айтылмайтын еді ғой. Әрине. Фильм түсірілді, әрқандай пікір айтты маған. Көз тіріс адам, жалпы өмірде болған адам туралы, осы бар болған өмір өткен 28 болған адам туралы фильм түсіру өте қиын. Тарихи фильм түсіру. Өмірде болған, онымен бірге жүрген адам. Бұл фильмді жұрт ойлайды, бұл деректі фильм емес та. Бұл сәл көркем дейді кейде. Фильм сондықтан бұл Хабар агенттігінің маған фильмі жалпы идеясы. Бұдан да жақсы фильмдер түсіріле жатыр, бірақ алғаш қарлығашы ретінде және оның атын мен әнімен қойды. Ринат Думанұлы деген азамат бар, сол маған айтты, сол фильм кеңесшісі болды. Бірақ ренжіп жатқанда да бар, мысалы, бәрі халықтың көңілінен шығу мүмкін емес. Сіз ақ көңілден, мысалы, екеуміз ақ көңілден той жасайтын болсақ, өзім жеңгем ретінде, мысалы, көкеміз той жасайтын болса, 1000 адам шақырсаңыз тойға, ешкім көңілі қалмас, Қызылордадан шақырайық, Алматыдан да шақырайық деп, Астанадан бүгін 1000 адам тойға шақырсаңыз, кім өкпелейді, білесіз ба? Кім өкпелейді? 1001 адам. Мен тойға шақырылмадым деп. 1001 адам өкпелейді. Бірақ енді ең бастама, жақсы бастама болды. Одан бөлек Тілеген Ахметтің фильмі бар. Мынау Ермек Аманшаев, Мұхтар Құлмағамбет бастап, Ермек Аманшаев қазақ фильм бастап тұрып, қаржы бөліп, 52 минуттық деректі көркем фильм түсірді. Тілеген Ахметтің керемет фильм бар. Одан бөлек көз тірісінде Тілеген Ахметтің жалғыз фильм бар. Қайран Шәмші деген. Осының бәрі Шәмшіге деген бұл бастама. Бүгін ішіне іріктеліп болады. Шәмшіге қойылып жатқан ескерткіштер бар. Оны да бәрі керемет ғажап деп айта алмайсың. Бірақ ең бастысы бір ғана нақты айғақ бар, ол орнатылды. Орнатылудың өзі жақсы. Мысалы, Абай Құнанбаевқа орнатылған, Әлпәрі орнатылған ескерткіштің бәрі ғажап деп айта алмайсың ғой. Сол сияқты, бірақ соның ішінде іріктеліп келеді. Ол ескерткіш деген бұл кейін басқа жаққа ауыстырыла салады. Орнына жақсы ескерткіш мүсіншілерге батса, оның бәрі ауыса беретін дүние. Ең басты мәселе Шәмші Қалдаяқовқа деген өнерге деген құрметтің аласармауында. Ел басқарып отырған азаматтардың үлкен азаматтығы. Мысалы, оңтүстік Қазақстан облысында әкім болып тұрғанда, мысалы, Асқар Мырзахмет Шәмші саябағын орнатты. Одан кейін мына Шәмші әлемі деген ескерткіш Шәмші Қалдаяқов арқылы қаншама жұмыстар істеді. Одан бөлек те мысалы Ақтөбеде Шәмші Қалдаяқов атындағы ауыл бар. Оңтүстік Қазақстан облысы Отырарда Шәмші ауылы бар. Міне осындай Шәмшіге байланысты енді 90 жыл келеді. Бұдан да басқа атақ даңққа лайықты. Кезінде біз Шәмші Қалдаяқовқа атаққа үлкен атақтар ұсынғанбыз. Оны біраз іске аспай қалды. Енді 90 жыл келеді, 100 жыл келеді. Осы бәрі ретімен болады деп ойлаймын. Бізге хабарласқан көрермен қазір желіде екен. Қосайға қайырлы таң, біз сізді тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Айналайын қарақтарым, сәлеметсіңдер ме? Сәлеметсіз. Мен жаңағы TASHOLPAN таңертеңнен бері көріп отырмын, мына кісіні жаңағы сұхбатын бастадыңыздар, Шәмшінің іздеушісі деп айттыңыздар ғой. Сосын айтайын деп отырмын, жаңағы бір кісі, ол кісі Шәмшінің іздеушісі әндерінің. Сіз өзіңіз әншісіз, сіздерден бір Шәмшінің әдемі әнін тыңдасам ба деп отырмын. Бағанадан бері сұхбатты көріп отырмын. Бірақ маған Шәмшіні айтқан кезде ән есіме түседі бірінші кезекте. Сол үшін де мына кісіден бір кәдімгідей қолқа салып, Шәмшінің әдемі бір әнін сұрағым келіп отыр. Екеулеріңіз қосылып айтсаңыздар тіптен жақсы болар еді.
Рахмет хабарласқаныңызға. Негізі Шәмші атамыздың барлық әндер деп айтуға болады. Қандай отырыс болсын, қандай мереке болсын, міндетті түрде ол орындалады. Сондықтан да енді апамыз сонау алыстан хабарласып бізге қолға салып отырген, не орындасақ болады? Мүмкін сыр арысшаға сырғымызда әнім сен едім, қайсы дұрыс? Бойында арыстың, Бойында арыстың, өзіңмен таныстым, жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жазуды күлкіңде, қайдасың бұл күнде, сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сырдың қызы, сыр сұлуын мен бірге қосып ән айттым. Осы әнді ең бірінші мен өзіміздің сырдан шыққан алдыңғы буын апаларымыздың бірі Жеңіс Қақуан орындауында естіген болатынмын. Енді Шәмшінің әнін еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін жатқа білетініміз сөзсіз. Енді осы ретте Шәмші тақырыбынан кішкене былай сіздің отбасына қарай ауысайық. Біз үшін де, көрермендер үшін де бір қызықты мәлімет халық біледі. Сіздің балаларыңыздың есімінің өзі бір ерекше екенін. Бекзат Саттархан. Жоқ, Шәмші Қалдаяқ бірінші. Шәмші Қалдаяқ. Бекзат Саттархан, Мұхтар Шахан, Мақпал Бірат, кенже ұлымыздың аты Иманғали Тасмағамбет. Қалай енді сіздің балаларыңыз осы мемлекет қайраткерлеріне, қазақ ел үшін үлкен еңбек сіңіріп жатқан азаматтар мен азаматшаларға мінеді жағынан, болашақтағы көрсететін жұмыстары жағынан ұқсасын дедіңіз бе, әлде түр әлпеттері де ұқсай ма? Енді мысалы осы балдарым... Мінекей біздің режиссерлар қазір көрсетіп жатыр. Мысалы ұл қыздарым атын қойғанда біраз кісілер қарсы болды. Ауыр тимей ме, екі ат қой деп. Ол енді балаңның болашақта аман болсыншы, осылар елдің, ұлттың болашағына қызмет атқарсыншы деп атын қоясың ғой. Ол енді ішкі балам өмірі қысқа болсын деп ат қоймайды. Сен енді маңдайына жазса, қызың атын екі әріп қойсаң да, ая деп қойсаң да өліп қалады ғой. Балың атын үш әріп қойып, аян қойсаң да өліп қалады. Мына біздің экранда қазір мына тұрған Бекзат Саттархан деген. Бекзат Саттархан. Бокспен айналаса ма? Бокспен айналысқан кезінде екінші орынға дейін көтерілді. Бірақ қазір мына Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде оқиды, грант оқиды. Бұл Шәмші Қалдаяқ. Өнерге қатысы бар ма? Ән айта ма? Шымкентте сазы колледжін бітірді, қорда дирижерлау. Қазір Алматыдағы консерваторияда мен Шәмші Қалдаяқ бітіре алмаған, мен оқи алмаған, арман болған консерваторияда, Құрмалды консерваториясында сонда екінші курста оқиды, грант оқиды, Шәмші Қалдаяқ музыкалық білімді оқиды. Ал енді колледжде, Шымкентте колледжде бітірген мамандығы бойынша мамандығы қорда дирижерлау. Соның атына лайық Шәмші Қалдаяқ мына Бекзат Саттархан. Одан бөлек жаңа Мұхтар Шахан деген ұлымыз бар. Ол мектепте оқиды, 9-шы сыныпта. Одан кейін Мақпал деген бір ат, Мақпал Жүнісованың құрметіне қойылған. Бұл кішкентай ұлымыз мына бала. Бұл баланың аты Иманғали Тасмағамбет. Ерекше екен. Сонда бұл жаңа ат қоюда мен осы 5 адамда менің отбасыма жақын адамдар. Бірінші Шәмші Қалдаяқ рухани ұстазым, Бекзат Саттархан мен өзім жиенім, өз бауырым. Одан кейін Мұхтар Шахан мен енді мынау ол кісінің жанында қаншама жыл жүрдім. Бұл енді мен үшін өмірде бір керемет, менің жалпы әдебиетке, өнерге бұрылыма ықпал жасаған ол Мұхтар Шахановтың поэзиясы. Ал енді одан кейін Мақпал енді Жүнісова Арыстан жүректі Замбек Нұрқалықпен де араластым, Қалабайұлымен. Одан кейін оның жары мен бірнеше әнімді орындайды. Мақпал Жүнісова, соның құрметіне Мақпал Жүніс деп қоймайсың, ана арзан ұл ғой. Сол кейін Мақпал деп қойды. Кішкентай балаларыңыз қалай қарайды енді осы қойылған есімдеріне? Жоқ, солай деп атады. Иманғали Тасмағамбеттің аты 21 әріп. Сол енді Иманғали Тасмағамбет мектепте оқиды. Сол Иманғали Тасмағамбет дейді. Содан кейін кім боласың дейді. Мен айтып, мен атам президент болмады дейді. Ресейде елші дейді. Мен президент болам деп жүр. Мен сен Қазақстан президент болмай-ақ қойсын, аксимен қоғам президент болсаң жарайды ғой дейді. Сол енді осы Құда қаласа 9-шы ақпан күні балам 7-ке толады. Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Мұқағали Мақатаев деп қойсақ та болар еді. Бірақ енді Иманғали Тасмағамбетті мен ақын ретінде емес, соны жалпы қоғамда үлкен азамат қайраткер ретінде, үлкен тұлға ретінде, және мен өзіме Алматыда баспанасы жүрген адамға баспанап берген, мен шығармашылығыма үлкен үлес қосқан адам ретінде сол ретінде қойдым. Бірақ оны мен саған ұят бердің маған, мен саған балам атын қоямын деп қойған жоқ, жалпы үлкен тұлға ретінде мен солай қойым келді. Әзірге 4 жыл. Балаларыңыз үлкен азамат болсын, ең бастысы мынау өзіңіз сияқты әкеден асып ұл туар дейді ғой, сізден асып түсін.
балаларыңыз. Енді бізді көріп отырған көрермендер сізді бүгін тікелей эфирде бізде қонақта көріп бір қуанып қалған сөзсіз. Бәріміздің асыға күтетініміз алда өтетін Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына арналған үлкен концерттерде жолығайық, кездесейік, жақсы әндер тыңдайық, бұрын естімеген әндерін тыңдайық Шәмші атамыздың. Енді бізді көріп отырған көрермендерге бір әдемі таңғы тілегіңіз болса. Өзі таңда адам қандай көңіл күймен тұрса, солай көңіл күймен жалғасады. Таңертең мысалы өкпелеп ренжіп тұрсаң, автобус кешігіп қалады, болмаса дөңгелегі жарылып қалады, болмаса бір кондукторға әңгіме айтады, болмаса машинада біреуді ығыстырып жібересің, біреуді балағаттап қоясың, біреу сені балағаттайды деген. Сондықтан адам таңертең тұрғанда Алла тағаладан біз тірі тұрғанымыз, аман-есен тұрғанымыз Алла тағаланың шапағаты. Сондықтан да осы көңілді тұрсаң, сол жұмысыңда солай көңілді бастала береді. Мен өзім бүгін көңіл Астанада досым үйіне қондым, Ғалымжан деген досым үйіне қондым. Сол үйде қонып көңілді шықтым. Жаңа Гүлсім әпкем шайын қойып берді. Шарабизде деген жездем көлікпен әкеліп тастап берді. Сондықтан да көңілді шықтым. Сондықтан менің бүгінгі жұмысымда өте көңілді болады деймін. Барлығыңызға сондай көңілді сәттерді тілеймін. Қазақстанда мына кредиттеріңіз азайып кетсін. Кредиттеріңіз тіптен болмасын. Қазақстан ең байып кетіп, әлемдегі пәленбай орынға бармай-ақ қояйық. Ең қарызы жоқ мемлекет, халқының қарызы жоқ, мемлекеттің қарызы жоқ, мемлекетке айналайық. Ең басы бейбіт күніміз, бейбітшілік өміріміз ұзағынан болсын. Ұлтымызды үшін өнерімші қызмет жасап берейік. Онан кейін бір сәтін салса Шәмші Қалдаяқовтың халықаралық ән байқауы. Біз ойлап отырмыз, мәдениет және ақпарат министрі Ақтоты Райымқұловпен әріптесіміз. Сол кісінің қолдауымен Шымкент қаласының жаңа әкімі Мұрат Әйтен мырзаның ұйымдастыруымен Шымкент қаласында байқауы өтеді. Халықаралық ән байқауы деп отырмыз. 15 тамыз соңында үміттендер адамдар болса, үміттендіріп сол байқауға қатысуына болады деп ойлаймыз. Сонда Шымкент шаһарына, қайырымды қала Шымкент шаһарына сол байқауға шақырамыз. Нұрсұлтан шаһардан Шымкент шаһарға келіңіздер дейсіз ғой. Көп рахмет бүгінгі күніңізге, әдемі көңіл күймен басталған күніңіз жақсы аяқталсын. Жол бар жігіттің жеңге шығар алдынан дейді, жеңгемнің алдынан шықты. Аман болыңыз. Қымбатты көрермендер, өздеріңізбен осындай әдемі нотада келесі таңшолпан бағдарламасында жүздескенше деп сау болыңыздар дейміз. Аман болыңыздар.